Бұл Бәйтерек ауданындағы астық шығарумен айналысатын зауыт аталмыш кәсіпорында 120-дан астам адам жұмыс жасап жатыр. Зауыт өткен жылы 27 мың тонна астық шығарған, өнімнің басым көпшілігі шетелге асып экспортталып жатыр. Год мы потребляем 40 тысяч. Өндірілген өнімнің 60-70 пайызы шетел асады. Қазіргі таңда Ресейдің сұранысы артып келеді. Сондай-ақ Молдова, Өзбекстан, Түркмения және Ресейге тауар тасымалдап отырмыз. Астықтың сапасы жақсы. Жылына 40 мың тонна шикізатты қолданамыз. Мәжіліс депутаттары өндіріс ошағын аралап, зауыттың тұрмыс тіршілігімен танысып, ауыл шаруашылық саласында атқарып жатқан жұмысты былайша бағалады. Жалпы бұл жерде өздерінің керекті өнімге шығатын жәндегі несін бәрі толығымен бар деп айтуға болады. Себебі 35 мың гектар жері бар. Жалпы сырьесі 100% өздері қамтамасыз еткен. Адамдардың бәрін осы жерде 70% жергілікті тұрғындар жұмыс жасайды. Қосымша 20% қаладан келеді, 10% сырттан алып келген. Мәжіліс депутаттары жыл бойы қабылдаған заңнамалардың жергілікті жерде орындалуын қадағалау мен бұқара халықпен жүздесу үшін 4 мезгіл өңірге сапарлайды. Жархамитова, Мирбулат Шагипаров, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.